Демографияны өсірудің екінші бөлімі, екінші жартысы, бұл көп балалы отбасыларды ынталандыру саясаты бойынша істер атқаратын іс-әрекеттерді, қадамдарды атап шығайық. Қаржылық ынталандыру болу керек. Үкімет көп балалы отбасыларды ынталандыру үшін салықтық несиелер, балалық жәрдемақы және қаржылық қолдаудың басқа түрлерін енгізу керек қосымша. Екінші, отбасына қолайлы саясат, ата-анаға арналған ақылы демалыс, икемді жұмыс уақыты және қолжетімді бала күтіміне қол жеткізу сияқты отбасына қолайлы саясат жүргізу керек. Үшінші, медициналық көмекке қолжетімділікті жақсарту, ана мен бала денсаулығын сақтау қызметтерін қоса алғанда медициналық көмекке қолжетімділікті жақсарту, жүктілік пен босану кезіндегі денсаулыққа қатысты мәселелердің қаупін азайтуға және нәресте мен бала денсаулығының нәтижелерін жақсартуға көмектеседі. Бұл ата-аналардың көп балалы болуын жеңілдетеді. Тұрғын үй саясаты. Үкімет балалы отбасылар үшін кеңірек қолжетімді баспана нұсқаларын ұсыну саясатын енгізу, бұл балаларды тәрбиелеу үшін тұрақты ортаны қамтамасыз етуге көмектеседі. 5. Білім беру. Білім беру науқандарын көп балалы отбасылардың артықшылығын насихаттау және бала тууға мәдени көзқарастардың өзгеруін ынталандыру үшін пайдалану. Жұмыс орнындағы икемдік, жұмыс берушілер ата-аналар үшін қашықтан жұмыс істеу, жұмысты бөлісу немесе толық емес жұмыс күні сияқты икемді жұмыс шарттарын ұсынатын саясаттарды енгізу. Бұл ата-аналарға жұмыс пен отбасы міндеттерін теңестіруді жеңілдетеді. 7. Мәдени көзқарастар. Бала тууға және көп балалы отбасыларға қатысты мәдени көзқарасқа балалы және көп балалы отбасылардың артықшылығы туралы жағымды хабар алмасу және көп балалы болу төңірегіндегі кез келген стигманы жою. Енді денсаулық сақтау жақсарту шаралары. Енді демографияны өсіру үшін ол денсаулыққа да байланысты. Денсаулық сақтау инвестиция сын ұлғайту, денсаулық сақтау инвестицияны ұлғайту, денсаулық сақтау қызметтерінің сапасын жақсартуға және көбірек адамдардың күтімге қолжетімділігін кеңейтеді. Инфрақұрылымды жақсарту, ауруханалар мен емханалар санын, медициналық жабдықтар мен технологияларды қоса алғанда, денсаулық сақтау инфрақұрылымын жақсарту, медициналық көмекті жақсартуға және күту уақытын қысқартуға көмектеседі. Бастапқы медициналық көмекті күшейту, отбасылық медицина сияқты алғашқы медициналық санитарлық көмек қызметтерін күшейту, профилактикалық көмекті ілгерілетуге және стационарлық көмекті көмекке жүктемені азайтуға көмектеседі. Дәрілік заттарға қолжетімділікті жақсарту, қолжетімді дәрілерді арттыру, денсаулық көрсеткіштерін жақсартуға және емделген немесе нашар басқарылатын жағдайлардан асқыну қаупін азайтуға мүмкіндік береді. 5. Жұмыс күшінің мәселелерін шешу. Медициналық мамандардың тапшылығы сияқты жұмыс күші мәселелерін шешу, кадрлардың барабар деңгейін қамтамасыз етуге және медициналық қызмет көрсету сапасын жақсартуға көмектеседі. Телемедицинаны ілгерілету, телемедицина денсаулық сақтау қызметтерін қолжетімділікті жақсарту жақсартуға көмектеседі. Әсіресе медициналық мекемелер немесе медицина мамандары шектеулі шалғай немесе ауылдық жерлерде. Профилактикалық көмекке назар аудару, тұрақты тексерулер, скринингтер және вакцинациялар сияқты профилактикалық көмек денсаулық проблемаларын олар асқынып кетпестен бұрын анықтауға және алдын алуға көмектеседі. 8. Науқастың қатысуын ынталандыру, емделушілерді емдеу шешімдеріне қатыстыру және олардың денсаулық жағдайы туралы ақпарат беру сияқты емделушілерді өз денсаулығына қатыстыруды ынталандыру денсаулық нәтижелері мен пациенттердің қанағаттануын жақсартады. Енді тұрғын үй мәселесін шешуге бағытталған шаралар. Бірінші, қолжетімді тұрғын үйді ұлғайту. Үкімет құрылыс салушыларды неғұрлым қолжетімді тұрғын үй салуға ынталандыру және жалдау ақысын бақылауды енгізу немесе жалдау ақысының шамадан тыс өсуіне жол бермеу үшін басқа шараларды енгізу сияқты қолжетімді тұрғын үйді жеткізуді ұлғайту саясатын жүргізу керек. Екінші, табысы төмен үй шаруашылықтарын қолдау. Табысы төмен үй шаруашылықтарына тұрғын үй ваучерлері немесе субсидиялар сияқты қолжетімді баспанаға қол жеткізуге көмектесу үшін қаржылық қолдаулар көрсету керек. Жерді пайдалану ережелерін қарастыру. Жерді пайдалану ережелерін жаңа тұрғын үйлер салуды қиындатады, әсіресе қалалық жерлерде. Осы ережелерді шешу жаңа тұрғын үй салуды жеңілдетіп қолжетімді етеді. 4. Тұрғын үй сапасын жақсарту.
қолданыстағы тұрғын үйді жөндеу және жаңғырту, мысалы оқушыларды оқшаулауды жақсарту, энергияны үнемдейтін жылу жүйелерін орнату, су құбырлары мен электр жүйелерін жаңарту. 5. Қоғамдық негіздегі тұрғын үй шешімдерін көтермелеу, кооперативтер немесе жергілікті жер сенімі сияқты қауымдастық негізіндегі тұрғын үй шешімдері қолжетімді тұрғын үй нұсқаларын қамтамасыз ете алады және тұрғын үйді басқаруға қоғамдастықтың қатысуын ынталандырады. 6. Мемлекеттік жекешелік әріптестік. Мемлекеттік жекешелік әріптестік қолжетімді тұрғын үй жобаларына жеке сектордың инвестициясын ынталандыру арқылы қолжетімді тұрғын үйді жеткізуді арттыруға көмектеседі. Демографияны өсіру. Енді нақты шаралар бұл бала күтімі демалысы декрет, яғни 2 жыл болу керек. Бұл бала өз анасымен бірге көбірек болу, жақсы тәрбие мен мәдениет қалыптастырады. Бала көп қимылдарды өз бетімен істеп, түсіну қабілеті жақсырақ жасқа келуі, бала бақша жіберу жасының дұрыс тұспа-тұс екендігі де бар. Соған орай 2 жыл болу керек. Бала туу бойынша жәрдем ақылар. Бала туғанға дейін жұмыс істейтіндердің жалақысы сақталуы 4 айға. Бала туылғанда бір жолғы жәрдем ақыны береміз. Бала күтіміне байланысты жәрдем ақы. Көп балалы 4 баладан бастап берілетін жәрдем ақы. Марапатқа ие күміс, алтын алқа секілді жәрдем ақылар. Және осы бар системалар болса, олардың қаржысын 2-3 есеге көбейту. Енді түсіндірме жұмыстары: бала күтіміне жәрдем ақы, ол декрет. Бұл жәрдем ақы бала күтіміне, яғни бұл жұмыссыздар да алады. Бұл жәрдем ақыны бала күтіміне, яғни жұмыс істейтіндер де жұмыссыздар да алу керек. Жұмыссыздар жұмыссыз болған үшін, ал жұмыс істейтіндер жұмысын уақытша істей алмағаны үшін емес екенін түсініп ажыратып алу керек. Жұмыссыздарға да 2 жыл төлеу, жұмыс істейтіндерге де 2 жыл төлеу керек. Себебі бұл бала күтіміне жәрдем ақы. Ол жұмыс істейтіндерге беріп, жұмыссыздарға бермеу деген болмау керек. Келесі, сондықтан да бұл жерде түсініп алатын тағы бір қайталап кетейін: жұмыссыздар жұмыссыз болған үшін, ал жұмыс істейтіндер жұмысын уақытша істей алмаған үшін емес. Осыны ажырата алу керек. Бұл бала күтіміне беретін ақша, ол бала күтіміне жәрдем ақы 2 жыл барлығына төлеу керек. Келесі түсініп ажырататын нәрсе: бұл жәрдем ақы бала күтіміне, яғни жұмыстан уақытша босаған демалыстағы анаға емес, бала күтімі үшін балаға, ата анаға беріледі. Сондықтан бұл жәрдем ақы беру жалақы көрсеткішін тек ананың емес, әкенің жалақысы ескерілуі тиіс. Жалақысы жоғары ата-ана өз ыңғайына қарап өтініш беру мүмкіндігі болуы керек. Бұл саясаттың демография өсуіне салдары өте көп. Бірінші, қаржылық ынталандыру. Көп балалы болу саясатының маңызды тәсілі. Көбірек қаржы беру отбасы жоспарында бала тууды ынталандырады. 2. Салт-дәстүрді ұстанып және немесе бала тәрбиесіне қатты көңіл аударатын отбасында ер адам жұмыс істеп, анасы жұмыс істемей өзі тәрбие бергенді қалайтын жанұялар бар. Осындай жанұялардың мүмкіндігін шектемеу керек. Яғни анасы жұмыс істемеді деп, анасы үйінде отыратындар бар, салт-дәстүр бойынша анасы жұмыс істемеді деп, оған жағы бала күтіміне жәрдемақы төлемей қою дұрыс емес. Ол бала күтіміне жәрдемақы, ол ата-анаға, балаға беріледі. Сондықтан да осындай жанұялардың мүмкіндігін шектемеу керек. Сонымен қатар, тек ананың жалақысымен есептеу отбасылардың өз құндылықтарынан бас тартып жұмысқа шығуын мәжбүрлейді. Тәрбие ең маңызды міндет. Тәрбие мен болашақ қалыптасады. Бұл халықты өсіру саясатына кері әсер етеді. Жаңағы тек қана анаға беру. Көп балалы үй мәдениеті жоғалады. Үшінші, кейбір үйлерде ана 2 жыл бала қараған соң келесі бала жоспарлауда көтеруден алдын жалақы есебі мөлшерін арттырумен жұмысқа шығады. Ал жәрдемақыны тек ананың жалақысымен есептеу халықты өсіру саясатына кері әсер тигізеді, қарап тұрсаңыздар. Келесі, бала күтіміне жәрдем ақы шектік төлем. Шектік сома болуы тиіс.
Ол ең төменгі жалақы кемі болса, ең жоғарғы шегі соның 3 еселенгені, яғни 210 мың теңге қазіргі 2023 жылғы ақшаның құнына қарап айтайық. Мысалы, ата-ананың жалақысы жоғарысының орта есеппен 40 пайыз жәрдемақы ретінде белгілегенде 100 мың айлық алатын 40 мың орнына 70 мыңнан кем емес алу керек. Ең төменгі жалақы кемі болса. Ал 1 миллион айлық алатын ата-ананың 400 мың орнына 210 мыңнан алуы аспауы тиіс. Себебі бала күтіміне шамамен бірдей қаржы жұмсалады. Жағдайы жақсыға артық беріп, жағдайы төменге кем бермеу үшін алшақтықты осылайша жақындату. Келесі жаңағы бұған айтатын аргумент, байдың баласы алтын, жарлының баласы тезек емес. Екеуі де бірдей. Сондықтан да екеуінің бала күтіміне берілетін жәрдемақы сомасы сәл алшақтығы жақындауы тиіс. Бұл жерде енді көп адам айтуы мүмкін, миллион табатынның оның білімі жоғары, оның табыстылығы, оның еңбек үлесі жоғары деген секілді. Ол сондай қаржы табатын ауқатты семьядан екен, онда түк бермей қойса болады ғой деген сияқты, онда оған қарсы аргумент айтуға болады. Келесі, халық санын не үшін өсіру керек? Халық санын өсірудің қажеті жоқ, ресурс жетпейді дейтіндер бар, ол дұрыс емес. Халық санын өсіру керек. Экономикалық өсу болады. Халықтың көп болуы экономиканы өсіреді. Өйткені бұл тұтынушылардың, жұмысшылардың және кәсіпкерлердің көбірек болуын білдіреді. Бұл елдің жалпы ішкі өнімін және оның жалпы экономикалық бәсекеге қабілеттілігін арттырады. Екі, инновация және креативтілік. Көбірек халық әртүрлі салаларда инновациялар мен технологиялық жетістіктерге жете алатын таланттардың үлкен қорын қамтамасыз етеді. Мәдени әртүрлілік. Халықтың көп болуы қоғамды байыта алатын және анағұрлым белсенді және серпінді қауымдастыққа үлес қоса алатын үлкен мәдени әртүрлілікті әкеледі. Саяси билік пен ықпал. Халықтың көп болуы елге көбірек саяси билік пен әлемдік сахнада ықпал ете алады. Өйткені бұл әлеуетті сайлаушылар мен үлкен жұмыс күші дегенді білдіреді. 5. Үлкен инвестициялық мүмкіндіктер. Халықтың көп болуы бизнес үшін көбірек инвестициялық мүмкіндіктер жасайды. Өйткені бұл үлкен тұтынушы базасы мен әлеуметтік қызметкерлердің үлкен қоры. 6. Адам капиталының ұлғаюы. Халықтың көбірек болуы шетелдік инвестицияларды көбірек тартуға және экономикалық өсуді ынталандыратын білікті жұмысшылардың үлкен қорын білдіреді. 7. Демографиялық теңгерімсіздіктерді шешу. Халықтың қартаю мәселесінде халықтың көбірек болуы демографиялық теңгерімсіздікті теңестіруде және әлеуметтік қамтамасыздандыру жүйесіне түсетін жүктемені азайтады. 8. Жұмыс күші тапшылығын шешу. Қазақстан құрылыс, ауыл шаруашылығы және денсаулық сақтау сияқты салаларда жұмыс күші тапшылығына тап болып отыр. Халық санын көбейту бұл тапшылықты жоюға және экономикалық дамуды қолдайды. Әлеуметтік әл-ауқаттың жақсаруы, денсаулық сақтау, білім беру және әлеуметтік қамсыздандыру сияқты әлеуметтік қамсыздандыру бағдарламаларын қаржыландыру үшін пайдаланылуы мүмкін салық түсімдерінің ұлғаюы болады. Ұлттық қауіпсіздік халықтың көбірек болуы армия санының ұлғайту және елдің қорғаныс қабілетін нығайту арқылы ұлттық қауіпсіздікке де үлес қосады. 11. Саяси тұрақтылық. Тұрақты және өсіп келе жатқан халық саяси тұрақтылықты ілгерілетуге көмектеседі. Өйткені ол үкіметке қолдаудың кеңірек базасын қамтамасыз етеді және саяси тұрақсыздық немесе қақтығыс қаупін азайтады. Енді осымен аяқтайын. 12, 13, 14, 15-ші жаңа оларды қысқа айтып кетсем, аймақтық ықпал, еңбек нарығының қажеттіліктері, ішкі тұтынуды арттыру, ауылдық жерлерді қолдау. Қазір уақыттың бітіп қалуына байланысты осымен аяқтаймын екінші бөлімді. Келесі үшінші бөлімде жалғастыратын боламыз құдай қаласа. Рахмет, ұнаса пікірлеріңіз білдіріңіздер, таратыңыздар бұл YouTube-дегі Білімді Кейзет арнасы.